Павлодар тұрғындарына сайлау ережелері түсіндірілді. Тренинг түрінде ұйымдастырылған семинар-кеңесте саяси науқанның ерекшелігі туралы айтылды. Өйткені сайлаушылар алғаш рет 5 бюллетен алады. Оның екеуі мәжіліске, екеуі облыстық мәслихатқа және қалалар мен аудандар бойынша бір кандидат таңдалуы тиіс. Павлодар облысы бойынша парламент мәжілісіне 12, облыстық мәслихатқа 53 кандидат тіркелген. Ал сайлаушылар саны 512200 адам. По одномандатному 23-му избирательному округу. 23-ші сайлау округы бойынша бізде 6 саяси партия облыстық мәслихатқа. Мәжіліске 7 саяси партиядан өздерінің тізімін ұсынып отыр. Бірақ оларды орталық сайлау комиссиясы тіркеді. Павлодар облысында наурыздың 19-ында 523 сайлау учаскесі жұмыс істейді.